алматы студиясының қонағы тарих ғылымдарының кандидаты шоқан уәлиханов атындағы тарих және этнология институты директорының орынбасары нұрлан әділбекұлы қайырлы таң қош Қайлы, келдіңіз қағыт. қазір қазақстанның ұлттық тарихына қатысты пікірталас қызу жүріп жатыр ұлттық сананы қалай қалыптастыру керек оған саясаттың ықпалы бар ма әрине әрине ә, бұл үлкен мәселе ә, осы өткен айда 15-ші маусым күні өздеріңіз білесіздер астанада үлкен келелі жиын өтті ол жиында мемлекеттік хатшы марат тажин үлкен баяндама жасады бұл баяндамада тарих ғылымының бүгінгі жағдайы сарапталып болашаққа үлкен бағыттар көрсетілді Ө. сол бағыттардың бірі енді ең бірі болғанда ең бастысы ол тарихи сананы қалыптастыру мемлекеттік хатшы өз баяндамасында айтты біздің тарихымыз тарихымызды ұлттық мемлекеттік тұрғыдан қарастыру керек алдыңғы әдіс намаларды қолдану керек тарих ғылымының ең озық ә, теориялық методологиялық ұстанымдарын пайдалану керек деді бұл үлкен мәселе тарих ғылымы деген ол өм, әрине идеологиямен байланысты ал біздің жас мемлекетіміздің идеологиясы мықты болу керек біздің тәуелсіздігіміз баянды болу керек сондықтан бұны тәуелсіздік пен бодандықтың арасындағы үлкен үлкен айырмашылықтарды көрсетіп сол бағытта жас ұрпақты тәрбиелеп тарихымызды дұрыс зерделеп көрсетсе қана бұл тарихымыз баянды болады қазіргі күнде бірнеше бағытта жұмыстар жүргізіп жатыр өзім қызмет ететін тарих және этнология институты осы жұмыстардың көбіне мұрындық болып отыр ө, оның біреуі о шет елдердің мұрағаттарында жиналған қазақ тарихына байланысты құжаттарды жинақтау қазақтың тарихын тәуелсіз ел тұрғысынан қайта жазу керек дейді осы жайында ойыңыз қандай біз мемлекеттік хатшының айтқан дұрыс түсінуіміз керек ол кісі бізге қазақтың тарихын қайта жазу ыыы керек деп айтқан жоқ оны түсінуіміз керек өйткені қазақтың тарихын ертеректе үлкен үлкен ғалымдар да жазды бек сүлейменов ақай нүсіпбеков басқа да үлкен үлкен ғалымдар қазақтың тарихын жазды бірақ ол өз ол азаматтар өз заманның азаматтары сол кезеңінің, советтік кеңестік дәуірдің де қолында жеткен құжаттар негізінде сол кезде қалыптасқан сананың мынау коммунистік партияның қысымының соның негізінде жазылды бұл бұл кісілер тарихты кеңінен жаза алмады ондай мүмкіндік бермеді ол кісілерге ол үшін өздеріңіз білесіздер талай ә, ғалымдар сотталып та кетті репрессия ұшырады сондықтан қазіргі мәселе осы тарихты тереңдетіп ұлттық мүдеге, мемлекеттік мүдеге, қазақтың мүддесіне қарай соған бағытталған соған осы осы бағытта қызмет ететін тұстарына кеңірек көңіл бөліп сол қазаққа қызмет ететін тұстарына кеңірек бөліп соларды кеңінен ашып соны терең зерттеп соны көбінен насихаттап жазу керек сол мәселе қойылып отыр бастысы тарих қазаққа қазақ мемлекетіне қазақстанға қазақстан халқына қызмет ету керек кейбір тарихшылар ә, тарихты сондай ақ саясаттан тазарту керек дейді сонда біздің ұлттық тарихымыз өзге елдің ықпалымен жазылған деп ойлайсыз ба бұрынғы тарихтар әрине ә, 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 шет бұрынғы ә, шет елдердің ықпалында болғанын жасыра ә, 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 алмаймыз оның ә, әр ә, себептері болады мысалы ә, кей тарихшылар ә, құжаттардың ә -ә, сөзімен қайталап сол құжаттарда көрсетілген деректе, деректерді сол қалпында ә, бір шынайы тарих ретінде де көрсе, көрсетіп келеді ол да дұрыс емес өйткені ә, біздің қазақ тарихының әсіресе мынау көне ерте орта ғасырлар заманындағы ә, тарихы ә, шет шет көбінесе бізбен жау елдердің тарихшыларымен жазылған олардың жазғанына әрқашанда сене беруге болмайды оны сын көзбен қарау керек оны ұлттық негізде қарау керек сондықтан бұл жерде шет ғалым шет құжаттармен ғана емес ұлттық құжаттар қазақтың өзінің фольклорын қарау керек қазақтың ауыз әдебиетін қарау керек сонымен салыстырып жазу керек сонда ғана біз өзіміздің тарих жазамыз сол кезеңнің әлеуметтік жағдайын ә, санасын түсінуіміз керек ол қандай жағдайда пайда болды оның қандай қажеттілігі болды мына тарихта ә, геминифтика ұғымы бар соның негізінде қарастыруымыз біз ә, заттарды қазіргі 21 бірінші заттарды құбылыстарды оқиғаларды тұлғаларды қазіргі 21 бірінші ғасырдың көзімен емес сол кез, сол кездегі қоғамның әлеуметтік мәдени санасының негізінде қарастыруымыз керек сонда ғана біз оны дұрыс талдай аламыз нұрлан әділбекұлы бүгін таңғы уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет сөз кезегін әріптестеріме беремін таңшолпан бағдарламасы ары қарай жалғасады ұлттық арнадан алыстамаңыздар